Қайырлы күн, құрметті достар, әлеуметтік желі қолданушылары. Бүгінгі біздің жастар арасындағы интернетке тәуелділік жолдары тақырыбындағы психологымыз Арайлым Болатбекқызы. Хош келдіңіз, Арайлым. Ендеше біз жастар тарапынан келген сұрақтарға көшсек, ең алғашқы сұрақ, жалпы осы жастар арасында интернетке тәуелділік көп деп айтып жатады. Жалпы интернетке тәуелділік деген түсінікке анықтама беріп өтсеңіз. Интернет тәуелділігі бұл баланың шынайы өмірдегі қызығушылықтарынан алыстатуы және де шынайы өмірдегі қатарластарынан қарым-қатынастан тыйылуы және виртуалдық әлемге еніп кетуі болып табылады. Және көбіне интернет құрбандары 7 жас пен 14 жас аралықтағы балалар болып табылады. Яғни бұлар кіші жастағы балалар ғой, Кіші жастағы балалар. Жалпы интернетке тәуелділік ол қалай басталады? Пайда болу себептері түрлі, саналған, соның ішінде ең негізгілерін айта кетсем, балалардың интернет желілерге қызығушылығы басым болуы ең бірінші себебі, және балалардың бос уақыттары көп болуы, және баланың бойындағы стресс, депрессия сезімдері желілік компьютерлік ойындар арқылы шығарып өзін қанағаттандыру болып табылады. Баланың шынайы өмірдегі қызығушылықтары құнсыздалған кезде интернетке әуестілік басым болып келеді. Түсінікті. Ал осы интернетке тәуелділіктің беретін зардаптары қандай балалар үшін жалпы? Зардаптары тек балаларға емес, бүкіл адамзатқа төніп тұрған қатер. Оның ең бірінші уақытты бос өткізу. Мысалға ала кететін болсақ, біз өзіміз таңертең ұйқыдан тұрған кезде минимум дегенде 1 сағат уақытымызды өзіміздің желілерден келген хаттамаларға, сеттерге бөлеміз. Және бізге қатысы жоқ адамдардың бүкіл уақытта не істеп жатқанын қадағалап отыру үшін біз 2 сағат уақытымызды бөледі екенбіз. Және екіншісі, адамның мәдени және рухани даму тежеле бастайды, және қоғамдағы этика, эстетика соблюдация етілмейді. Және баланың денсаулығына өте зиян, мысалға көздерінің нашарлауы, бас ауруы, ас қорытуы үлкен қатер болып табылады. Яғни бұл тек қана жалпы адамның уақытын ұрлау емес, сонымен қатар денсаулығына да, моральдық тұрғыдан да тигізетін зардаптары өте көп дейсіз ғой. Жақсы, ал енді осы интернетке тәуелділік басталып кеткен уақытта осы кішкентай балаларды болсын, жалпы үлкен жастағы, жалпы кез келген осы интернетке тәуелді болған адамды сол жолдан алып шығуға болады ма? Болмаса сол интернетке тәуелділіктің алдын алу немесе арылу жолдары бар ма? Бірінші анықтап алу керек, ол бала интернетке тәуелді ма жоқ па? Оны біз қалай білеміз? Баланы желілерден, компьютерлік ойындардан алшақтату барысында баланың бізге көрсетілген агрессиясын білуімізге болады. Және де оның күнтізбелік жоспары болады, мысалы сабаққа бару, ойыны, өзінің хоббилары. Сол өмірдегі қызығушылықтары шеттетіліп, компьютерлік ойындарға, желіге көп уақыт жұмсауы. Элементарно ас ішу кезінде дастархан басына бірігіп, бір отбасымен келіп, уақытылы келіп тамақтанбауының өзі де жатады. Және алдын алу жолдары. Бүкіл қарым-қатынас бізде виртуалды түрде болады, оларға ыңғайлы компьютердің, телефонның, гаджеттің артынан сөйлесу, потому что оған ешкім қауіп төндірмейді, оның дене бітуіне ешкім қарамайды. Ол компьютердің артынан өзінің ойын толыққан жеткізе аламын деп сезінеді де, шын өмірден шеттетіле бастайды. Яғни бұл менің ойымша бір жүре пайда болған емес, жастайынан көңіл бөлмегеннен ата-анасы тарапынан, яғни сіз жаңа айтып отырсыз ғой, 7 пен 14 жастағы балалардың арасында болады деп. Қазіргі біздің қоғамның ауруы болды ғой, бала сәл жылап кетсе, алады да, осы бала үндемей қойсыншы, менде тірліктерім бар дейді да, телефонды бере салған бізге проще. Яғни біз оларға мультфильм көрсетеміз, басқа нәрселерді береміз. Керекті информацияны беру керек, белгіленген уақыттан шектеуімен беруіміз керек. Жұмыс жасағанда да шектетілген уақытпен ғана қолдану керек бала. Және бүкіл виртуалды болып жатқан нәрсені шынайы өмірге ауыстыру керек. Ата-анамен қарым-қатынас, достарымен қарым-қатынас, бүкіл хобби, жүзу бар, күрес бар, неше түрлі спорттың түрлері бар, соған балаларды баулу керекпіз. Арайлым ханым, осы интернетке тәуелділіктің түрлері қандай болады? Оның үш түрі бар. Біріншісі
бала бол деп айтылады. Ол әлеуметтік желілерде әркіммен танысу. Яғни таныс емес адамдармен сөйлесе береді, олар қарамайды, ол досы келген ма? таныстыққа түсу болып табылады виртуалды тілде. Ал екіншісі желілік деп айтылады. Ол кез келген информацияны, бүкіл Википедияны бір блог жазылса, соны түбіне дейін оқып, бүкіл несін, зейінін сол информацияны білу, түбіне дейін жеткізу болып табылады. Яғни ол оған уақыты кетіп жатқанына мән бермейді. Кітаптан емес, интернеттен алғанды жөн көреді, ол интернетпен. Яғни бір сайттан іздейді, сосын ол сайттан тағы басқа сайтқа, тағы басқа сайтқа уақыт кете береді. Ссылка арқылы кете береді. Жақсы. Және веб-сервер деген кішкентай жастағы балалар жатқызуға болады. Мысалға, телефонды қолына бере салсаң, ол мән мағынасы жоқ, қайда кіріп жатқан, не көріп жатқанын не мән бермейді. Ол да тек қана басып, тек гаджетпен ойнап жүру ғана ең бірінші маңызы сол болып тұрады. Яғни оған білмесе де интернетте отыра береді, интернетте отырып уақытын кетіреді. Жақсы. Ал өзіңіз сіздің тарапыңыздан мысалға интернетке тәуелділіктің болдырмау жолын немен алмастыруға болады деп жүрсеңіз, қандай кеңес берер едіңіз осы интернетке тәуелділікті тәуелді болып, енді бір жаңа кезеңдер болатын шығар өздерінің, иә? Мысалға бірінші кезең, екінші кезең ондай бар ма? Интернетке тәуелділікті бірден баладан алып қоюға болмайды. Өйткені ол бала, ол сіздің интернеттен оны тежеп жатқаныңызға қарсы шығады, агрессиясын көрсетеді ташы, бейімделгісі келмей тұрады. Сол үшін біз уақыт шегін шектеп және шынайы өмірге қарата тартуымыз керек. Обычно қарым-қатынас, екіншісі ойындар болса, сол ойын түрлерін, мысалы біз ас ішетін боламыз да, ата-аналарымызбен бәріміз қосылып. Одан кейін дастарханның үстін жинап тастағаннан кейін әркім өзінің телефонын шұқылайды ғой негізінде. Біз соны ешкім телефонына қарамай жатып, дастарханның үстін жинастырып тастап, үстел ойындарын ұйымдастырып жіберуімізге болады. Алмастыру керек. Яғни бірден интернетке тәуелділіктен шығара алмаймыз, яғни бірден ол гаджеттерді алып қоймаймыз, тек бірте-бірте уақыттарын арасын созып интернеттен арылуға болады десе тәуелділікке. Жақсы. Интернетке тәуелділік осы психология тұрғысынан үлкен қауіп қатер төндіре ме? Біз бұдан қорқуымыз керек пе, сақтанып деген сияқты? Иә, қорқуымызға болады, өйткені біздің обычно өмірімізде, күнделікті өміріміздегі болып жатқан нәрселерден қалып кетеміз. Болып жатқан шынайы өмірдегі болып жатқан историялардан, жағдаяттардан қалып кетеміз, информациялардан қалып кетеміз. Интернетті қалыпты қолдану және қауіпсіз қолдану болып екіге бөлінеді. Қалыпты қолдану дегеніміз ол адамның күнделікті жасап жүрген жұмысы бар болса, оны шынымен де өмірдегі хоббиі бар болатын болса, тағысын тағы шынайы өмірдегі адамдармен қарым-қатынасы түзу болса, және оның үстіне компьютерлік ойындарға құмарлығы болса, бірақ каждый өзінің уақыт кезеңдерін бөліп, уақыттарын әрқайсысын өзіне қарата пайдалана алса, тиімді, ол дұрыс жағына тиімді болады. Арайлым ханым, сізге көп рахмет. Жалпы интернетке тәуелділік жолы бұл қазіргі кездегі үлкен проблемалардың бірі. Бұл проблеманы болдырмаудың бірден бір жолы балаларға кішкене кезінен бастап көңіл бөлу болып табылады. Бұл әрине бірінші ата-аналардың тарапынан болатын көмек, одан кейін ортасы, достары, мектеп сынды орталарда жүзеге асыратын жұмыстар. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің сұхбатымыз осымен аяқталды.